Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін сіздермен жаңа жылға арналған барс формасындағы салатты дайындайтын боламыз. Бұндай салат әрбір жаңа жылдық столда әдемі сәнін келтіріп тұратын болады. Жасалуы өте оңай, міндет түрде дайындап көріңіздер. Мен оливье салатынан дайындаймын, бірақ кез келген өзіңізге ұнайтын салаттан жасауға да болады. Салатқа қажетті көкөністердің барлығын қайнатып пісіріп алдым, содан соң осылай кубик қылып турап шығамыз. Бетін сәндеуге бізге сәбіз бен жұмыртқа қажет болады, оны да алдын ала пісіріп алдым, сәбізді осылай майдалап өкіштен өткізіп аламыз. Жұмыртқаның тек ағын қолданамыз, ал сарысын салатқа қосып жібереміз. Оны да майдалап өкіштен өткізіп дайындап аламыз. Соңында салатымызға майонезді қосып араластырамыз, біздің оливье салатымыз дайын. Енді оны тарелканың үстіне осындай дөңгелек форманы қойып, ішіне салатты салып, тегістейміз. Одан соң форманы алып, барстың қалған бөліктерінің формасын келтіреміз. Төменгі иегін және құлақтарын жасаймыз. Барстың мұрнынан төмен жатқан бөліктерін, құлақтың ұштарын және қасын жұмыртқаның ағымен жасап шығамыз. Енді сәбізбен қалған бөліктерін жауып шығамыз. Мұрнын жасаған кезде мұрнының формасын беру үшін сәбізді сәл көбірек саламыз. Содан соң көзін жасайтын боламыз, оған маслины керек болады, мен ұсынша етіп турап алдым. Көзінің ішіне жұмыртқаның ағын саламыз, ал төменгі бөлігіне огурцыды қоятын боламыз. Мұрнының ұшына майдалап туралған колбасаны қоямыз, және айналасын маслинымен қоршап мұрнының формасын береміз. Аузында осылай маслинымен жасап шығамыз. Сәбізбен қалған бөліктерін жауып шығатын боламыз. Соңында маслинымен қара полоскаларды құлақтың ұшы жағына, маңдай бөлігіне және беткі жағына жасап шығамыз. Біздің салатымыз дайын, өте әдемі болып шықты. Егер де видео ұнаған болса, лайк басып, достарыңызбен бөлісіңіздер. Жаңа рецептерді жіберіп алмау үшін каналға тіркеліп қойыңыздар.